Ассаламу алейкум, қадірмен көрімен, сіздермен бірге шықылай ғарнасы. Бүгін бізге ремонтқа келіп түскен телефон, ол Samsung A7 2016. Мінекей. Келген мәселесіне көріп тұрғандарыңыздай, мына жерде «Добро пожаловать, русский начат» деп тұрған болса, ол Google аккаунтқа түсіп қалған. Және интернетке қос деп тұр. Және мына жерден енді әлі басылмайды, қараңыздар. Оны қалай ашуға болады қазіргі кезде? Android 7. Android 7. S-Voice-пен болмай қалған қазір бұл. Бірақ бір жолы бар Android 7-ні ашатын. Ол үшін USB-мен компьютерге жалғап қоясыздар. Мінекей. Және сіздерге мына батқанда заманауи телефон, Samsung телефондарын ашып жүрген Samsung FRP 2020 деген программа керек болады. Мынада 2016 A7 өшіріп тастаймыз, мынаны X дейміз. Кішкене қысқартайық. Мынаны Wi-Fi-ға қоспай тұрамыз. Мінекей. Көрдіңіздер ғой, мына жерде Wi-Fi-ға қоспай тұрамыз. Егер сізде SIM слот, енді біздің жағдайда SIM слот жоқ, қараңыздар, нерде SIM слот жоқ. SIM слоттарыңыз бар болса, сіз SIM слотқа флешкеге керекті файлдар дайындап аласыздар. Оны да көрсетеміз қазір. Яғни осылай жалғаймыз, және мына жерде FRP байпас дегенді басамыз. Окей. Ready info, open port. Installing drivers. Launch browser event. Және мына бетін қарап тұрсақ, мынандай деген бір жазу шықты. Мінекей. Енді компьютер бізге қажет емес, USB-ден шығарып тастаймыз. Енді бұл жерден бізге керек болатыны... Мінекей. View дегенге басамыз. Және бізді қарасаңыздар, Android не удалось загрузить ссылку деп тұрады. Нет соединения, интернетке кірмеген соң ештеңе істей алмайсың дейді. Енді оны қалай істейміз? Мына жерге былай бассақ, мына жерден жазу шығады, қараңыздар. Үш нүкте бізге көрінбейді, бірақ мына жерден қарасақ, яғни бұл неге бүйтіп шығып тұр? Өйткені қазіргі 2000 Android 7-лерді YouTube-та обновить деп сұрап қалады, FRP ашатын болсақ. Бұнда мінекей ол жоқ болса да, үш нүктеге жазылып тұрады, бірақ бассақ, мына жерде политика конфиденциальность дегенге бассақ, біз мына жерге дереу интернет браузерге кіріп кетеміз. Samsung интернет браузер. Енді бұл жерде де біз не істейміз? Интернет жоқ, браузерге кіре алмаймыз. Бұл жерде біз закладки дегенге басамыз. Закладки, одан кейін журнал, журнал загрузок, history, history, download history, histories, downloads. Және мына жерде стрелка деген тұр, қараңыздар. Стрелкаға бассақ, my файлға біз кіріп кетеміз осылайша. Енді қазір бұны былай істейік. Мынерге дұрыстап қойып аламыз. Отағы переходник. Мынандай болса мынандай да болады. Немесе флешкіңіз болса, флешканы мына жерден саласыздар. Енді бізде флешка қазір, флешка SIM слоты жоқ екен, клиент алып келген жоқ болатын. Біз мынаны жалғаймыз да, телефонға салып көреміз. My файлы. Және USB storage. Ол ашылды, FRP. Төменге түсеміз, Remoto GSM APK. Енді бұл файлдарды сіздер тауып аласыздар. Мінекей. FRP Adorom Bypass немесе Tele7.ru-нан алсаңыздарды болады. Және екеуін көшіріп аламыз. Немесе Quick Shortcut Maker бар.
Енді Android 7-ге де RAM отан қоямыз. 3 нүкте, копировать, память устройства, оп, готово. Енді ол біздің тәсіл. Енді оны сіз өзіңіз өзгертсеңіз болады. Сондықтан енді біз оны біздің қажет емес бізге. Оңай болу үшін өткізіп алдық. Remote GSMH, настройки, неизвестный источник, разрешить, алып тастаймыз. Окей, установить, мен жерден таңдаймыз. Установка болған күтесіздер. Готово. Samsung Development Settings. Открыть. Төменге түсеміз келіңіздер. Сведенова телефон. Модель. О, Android версия 7. Уровень безопасности Android 1 августа 2017. Загрузка версия U2 екен тағы қоса. Бұл түзбенді болар мет, бәлкім оны көрмедік, жарайды. Енді біз не істейміз? Интернетке кіреміз бірінші. Подключение, Wi-Fi. Wi-Fi-ға қосып аламыз енді. Неге жазып шығамыз? Подключение. Артқа қайтамыз. Экран блокировка защита. Security. Немесе қалай ойдан ағылшын тілінде. Другие параметры. Others. Settings. Администратор устройства. Администратор. Удаление управления. Выключить. Нан қараңыздар. Но болмай жатыр, а? Онда бейтеміз. Приложение. Ремота. Эфирді байпас болу мүмкін сіздерді. Ремотаны аламызды. Өшіріп тастаймыз. Окей. Қайтып келеміз. Администратор устройства. Және но бізді өшіп тұр. Енді біз ремотаны қайтадан орнатып шығуымыз керек болады. Артқа қайтамыз да ремотаны қайтадан орнатамыз. Енді ол эфирпа ром адын ромдікі болады. Немесе телеет сайтына, Михаил Плюсконың сайтына скачет етсеңіз, онда эфирпа ром болады немесе. Нежерді готово. Эфирпа байпасты қайтадан орнатамыз. Development settings. Открыть. Приложение. Бұл жерден де приложение кіреміз. Бұл жерден сервис Google Play. Google Play сервис. Disable it, яғни выключить, остановить. Артқа қайтамыз. Остановить. Қайтадан кіреміз. Бізде мінекей экран мынандай болып тұр. Сондықтан абайлап істеп жатырмыз да біз. Енді блок учетный запись, яғни ал бізде тұр, осы тұру керек. Блок учетный запись, учетный запись, добавить учетный запись, Google. Аккаунт. Мен өзіңізге парольдерін жазып шығасыздар. Мінекей, дален басамыз. Принимаю. Өзіңізге бір рет басып береміз. Артқа қайтамыз. Приложение. Ал. Все приложения, отключение, disable it, сервис Google Play, выключить, enable it, отключение, аласамызда все приложения, енді қараңыздар, облако учетный запись, Google-дың белгісі ауысты бізде, ауысқан соң, приложение кіріп, ремотаны, немесе эфир байпас адромды, өшіп тастайсаңыздар болады, өшіп тастайсаңыз, удалить, окей. Отыр бізде. Енді өшіріп қосамыз. Перезагрузка, перезагрузка. Қас қосылған сон жалғастырайық. Неке телефон қосылып жатыр. Далі. Первоначальный настройканың бәрін өп шығамыз. Далі.
принять все, далее. Егер сіз телефон ремонтын жасайтын адам болсаңыз, анандай ОТГ переходник табу сізге қиын емес шығар. А егер де SIM слоты бар болса, SIM слотын орнына флешка сала саласыздар. Далее. Егер көп сөйлеп жүрген болсам, онда айыптан бұйырмайсыздар. Мүмкіндігі барынша енді көмектесіп түсіндіруге тырысып жатырмыз. Ого, нет, спасибо, пропустить. Окей. Samsung аккаунт пропустить. Прогноз все на автостаймс. Готово. Телефон толтый ашылда. Ой, жарайт. Android 6-ға ұқсай деген кішкене, я? Енді бұл жерден біз, егер телефон өзіңіз болса, осы күйінде қалдырасыз. Егер де клиентке жасап жатсаңыз, оны біз өшіріп тастаймыз. Енді біз оны клиентке жасап жатырмыз, аккаунтты өшіріп тастаймыз. Бірінші август 2017. Аха. Жарайды, Wi-Fi-ға кіреміз, Wi-Fi, оны да өшіріп тастаймыз. Сонымен егер видео ұнаған болса, пайдасы деген болса, міндетті түрде каналға тіркеліңіздер. Subscribe, please. Подписывайтесь на каналды қояған. Орысша, ағылшынша, қазақша. Сау болыңыздар, сіздермен бірге болған мен Дәулет. Каналға тіркеліңіздер.